Әке өнері балаға демекші ата-ананың дарыны балаларына тарайтыны сөзсіз. Осыған дәлел танымал продюсер Баян Есентаеваның әкесі Мақсат Байлы. Тележүргізушінің Асқар Таудай әкесі әйгілі түрколог, тарихшы әрі музыкант Илиада түркі танушының көзқарасымен атты кітабын жарыққа шығарды. Бұл монографияда автор Гомердің Илиада шығармасына салыстырмалы тарихи талдау жасайды. Кітап тіл мәселесі жөнінде. Біздің тіліміз бұл қазақтың тілі, оның арғы жағы, жаңағы гунның тілі, оның арғы жағы скифтердің тілі, сақтардың тілі. Қалай мына Грецияға барған? Неге гректің Илиадасы, неге қазақша сөйлейді? Осыған жауап беруге мен тырыстым. Баян Мақсатқызының айтуы бойынша, бұл кітапты жазу барысында әкесі бір талай жылдар мен бар күшін сарп еткен. Продюсердің өзі де кішкентай кезінен үйдің бай кітапханасынан білім нәрімен сусындап өсіпті. Әкем бұл кітапты 20 жылдан астам уақыт жазды. Енді бүгін тарихи сәтте туды. Біздің отбасымыз үшін ғана қуанышты күн емес, бүкіл қазақ елінің тарихына жанашыр адамдар үшін қуанышты сәт. Жалпы әкем музыкант, сондықтан мен де сол кісіге тартып, өнерге жақын болып өстім. Кітаптың тұсаукесерімен құттықтауға автордың туысқандары, достары мен әріптестері келді. Қазақ тарихының жаңа тұстарын ашатын туынды оқырмандарының көңілінен шығып, түркі тілдердің ерекшеліктері туралы терең бойлауға септігін тигізері сөзсіз.